Ассаламу алейкум, құрметті телекөрермендер. Бұл үшінші мегаполис бағдарламасы. Біз қазір Шымкент қаласындағы ең әдемі, ең іргелі демалыс орындарының бірі Дендра саябаққа келдік. Егер сіз Шымкент қаласы ғана емес, еліміздегі ең ерекше саябақтың біріне саяхаттағыңыз келсе, онда бізбен бірге болыңыздар. Дендра саябақ 1979 жылы 11 желтоқсанда сол кездегі Шымкент облыстық атқару комитетінің нөмірі 616 қаулысы негізінде құрылған. Сол жылдары облыстың бірінші хатшысы болған мемлекет және қоғам қайраткері Асанбай Асқаровтың басшылығы негізінде Дендра саябақ халық игілігіне берілді. Бұл жерде 70 жылдары қоқыс тастайтын орын болған. Енді жаңа өздеріңізге белгілі қоғам қайраткері, мемлекет қайраткері Асанбай Асқаровтың бастамасымен осы қоқыс тасталған жерді саябаққа айналдыру мақсатында осындай қазіргі көріп тұрғандай саябақты көріп тұрсыздар. Одақ кезі ғой, сол кезде 15 республикадан және сонымен қатар шетелдерден 540-тан астам ағаш түрлерін әкеп отырғызған. Одан кейін біздің климатқа оның жерсінгені осы кәсіпорын болып құрылғанға дейін 360-тай болған. Тәуелсіздік алып, етек жеңімізді жиып, өз алдымызға ел болғаннан кейін 2002 жылы 28 маусымда Оңтүстік Қазақстан облысы әкімдігінің нөмірі 244-ші қаулысымен дендрологиялық саябаққа жергілікті маңызы бар ерекше қорғалатын табиғи аймақ мәртебесі берілді. Ал 2009 жылы Шымкент мемлекеттік дендрологиялық саябағы мемлекеттік коммуналдық қазыналы кәсіпорны болып қайтадан құрылды. 2009-да 21 апрельден бастап жұмыс басталды бұл жерде. 23 адаммен қол күшімен осы саябақ қаншама қол күшімен осындай ерекшелікке ие болды десем болады. Былтырғы уақытқа дейін 2016-ға дейін сол 23 штаттық кесте 60-қа ғана өсті. Енді биыл 2017-ден бастап 188 штаттық бірлік берілді. 2009, 2010, 2011 жылдары облыстың сол кездегі әкімі Асқар Мырзахметовтің бастамасымен жол картасы бағдарламасы аясында саябаққа қайта абаттандыру жұмыстары жүргізілді. Нәтижесінде демалушылар жаңа келбетке енген Дендра саябақта жайлы демалып, сергек серуендеу мүмкіндігіне ие болды. Саяхатымызды саябақтың макетінен бастайық. Бірінші, мынау өзіңіз көріп тұрған, жаңа өзіңіз кірген осы Дендра саябақтың негізгі қақпасы, аркамыз тұр міне. Бас қақпасы осы. Ары қарай кіре берсеңіз мынау киіз үй тәріздес көріп тұрсыз, қазір енді кафе болып халыққа қызмет көрсетіп отыр. Сол жағына қарай жүрсеңіз ол жақта жастар аллеясы бар. Жастардың келетін орны болғандықтан арнайы жастар аллеясы жасалынған. Арғы жағында сахна, кішкентай сахнамыз бар. Дендра саябақтың аумағы кешенді бағалау талаптарына сәйкес 4 бөлікке бөлінеді. Бірінші – экспозициялық аймақ, екінші – ғылыми аймақ, үшінші – қоғамдық экскурсиялық аймақ, ал төртіншісі – әкімшілік шаруашылық аймақ. Ал онда осы Дендра саябақты арнайы осы мекеменің лимузин көлігімен аралап шықпақпыз. Бісмілла, мен рульге отырайын. Көлікке мініп, саябақты толық аралап танысып шықтық. Дүниенің төрт бұрышынан әкеліп отырғызылған сан түрлі ағаштар мен жайқалған жасыл желектердің арасынан өткенде ерекше күйге бөленесің. Таза ауаны жұтып жаның тыныстайды. Дендра бақты Шымкенттің өкпесі деп айтатын халық сөзінің растығына көз жеткізесің. Бұл жерді қазір мынау қырым қарағайын егіп, қырым қарағайлы шоғырманын жасайтын мақсат болған бұл жерде. Қазіргі кезде 30%-ға жуық ғана кішкене өспей тұр. Ауа райының жаңағы біздің климат ыстық қой, соған байланысты. Жерсінбей жатыр ғой, да?
жерсінбей жатыр ыстық, өйткені олар жаңа Көкшетау, Өскемен жақтардан салқын жеп отыр ғой негізі. Салқын жеп отыр. Енді мынау көлік арнай қонақтарды осылай таныстырғанға арналған көлік қой негізі. Жақсы екен, иә. Экскурсиялауға арналған көлік. Әйтпесе, аумағы үлкен, 117 гектар. Оны жаяу аралап шығам дегенше, өз бір күніңіз кететін сияқты арнай көлік болмаса. Аябақтың төменгі тұсында көл бар. Бұл көл осында келіп демалушылар үшін арнайы жасалған. Жағалауы сәмбі талдарымен көмкерілген көлдің көркі ерекше, сұлулығы көрген көзді еріксіз тамсандырады. Судың толқындарына қарап отқан кезде адам жақсы өзіне күш алады деп есептеймін. Біріншіден мынау біздің қазіргі су қоймамызда аяқпен тебетін қайықтар 4 адамдық қайықтар, олардың барлықтары осы жердегі қазіргі жастарға өте жақсы қызмет атқарып жатыр. Біз экскурсиямызды жалғастырып жатырмыз. Қазір мына аяқпен тебетін қайықтарға мінгелі тұрмыз. Қауіпсіздік үшін бірінші үстімізге қауіпсіздік желеткасын киіп алайық. Көл жағасына келіп серуендеушілер өте көп дейді. Осы жердің атқарушы маманы Роза апай. Негізінен қайықпен көл бетінде серуендеу науқаны сағат кешкі 7-ден кейін басталады екен. Кешкі ауада мөлдір судың бетінде жүзіп, жан серіккенге не жетсін. Ендігі жерде мына біздің қайықтардың жүретін жерлерінде енді фонтан жаңағы су бұрқақтарын көрсету арқылы кешке жақын шоу көрсетейін деп жатқан. Лазерный шоу дейді. Мынау біздің дендро Асқаров апамыздың жасап кеткен дендро саябағында біздің шымкенттіктер жақсы демалады. Сырттан келген қонақтар өте қуанышпен мына жерге демалысқа қуанышпен келіп, қуанышпен қайтады. Бұндай жерді қайта-қайта біздің жақта жоқ дейді. Өлдің жағасында арнайы құтқару қызметі жұмыс жасайды. Қайық мінушілер үшін міндетті түрде қауіпсіздік кеудешелері кигізіледі. Сақтықта қорлық жоқ дейді мұндағы мамандар. Біз саябақтағы саяхатымызды одан әрі жалғастырдық. Дендро саябағымызға 2010 жылы абаттандыру жұмыстары жүргізілген кезде осы жерді арнайы жас жұбайлар үшін, ғашықтар үшін салынды. Өзіңіз көріп тұрғандай қазір жастар келіп біздің үйленіп жатқан жас жұбайларымыз келіп суретке түседі, қыдырады. Жас жұбайлар аллеясы дендро саябақтың ең әсем орындарының бірі десе де болады. Мұнда әсіресе жаңадан отау құрып, көңілдері шат-шадыман болып жүрген жас жұбайлар көптеп келеді. Той алды серуенін де осы жерде өткізеді шымкенттік жастар. Таңертең таңғы 6-дан 9-ға дейін сол таза ауаға демалуға және жүгіруге көп деген жаңағыдай қызметкерлер келеді. Оның ішінде басшылық орында отырған азаматтар да бар. Біз өзіміз келген кезімізде ол кісілер шығып бара жатады барлығы. Өте көп келеді таңғы уақытта бұл жерге. Әр ғасырдың үнінде чорға жылдың жүгі бар, әр ағаштың түбінде ардагердің үні бар деген жыр жолдары жазылыпты мына тақтайшаға. Бұл жер осы аумақтағы арнайы ардагерлер аллеясы. Ардагерлер аллеясында облысымызға еңбегі сіңген елге белгілі қарияларымыздың өз қолымен егілген ағаштары бар. Кеңес одағының батыры Тоғанбай Қауымбаевтың, Төле би аудандық ардагерлер кеңесінің төрағасы болған Әбдікерім Бектаевтың және қазіргі облыстық ардагерлер кеңесінің басшысы Кеңісбек Мәуленқұлов сынды ел қарияларының еккен ағаштары жайқалып тұр бұл жерде. Біздің қазір келгеніміз саябағымыздың құрметті қонақтар аллеясы. Бұл құрметті қонақтар аллеясында шет елдермен осы Қазақстанға белгілі қоғам қайраткерлері, мемлекет қайраткерлерінің өздерінің егіп кеткен ағаш көшеттері бар осында. Қазір бәрі жайқалып өсіп тұр.
міне алдарыңызда айтып кететін болсам, елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың, Өзбекстан президенті марқұм болып кеткен Ислам Каримовтың, Асқар Мырзахметұлының еккен ағаштары осында өсіп тұрады. Құрметті қонақтар, аллеясы Дендро саябақтың тарихи орны болып есептеледі. Себебі мұнда сан түрлі мемлекет басшылары мен әлемдік тұлғалардың өз қолымен отырғызған ағаштары бүгінде жайқалып өсіп тұр. Бұл алып бәйтерек осы Дендро саябақ құрылған кезде ең алғаш отырғызылған ағаш. Бұны отырғызған сол кездегі облысымыздың басшысы, мемлекет және қоғам қайраткері, осы саябақты құрушы Асанбай Асқаров болатын. Бұның өзі бұл күндері үлкен тарихқа айналды. Бізде ғылым, мониторинг және саябақты молайту бөлімі деген бөлім бар арнайы. Ол бөлімде 8 маман жұмыс жасайды. Бөлім басшысы және осындай орман шебері дейміз, көшет өндірушіміз бар. Барлық ауру түскен талдарды арнайы өзінің дәрісімен қарап емдейді. Ол қарамаса болмайды қазіргі уақытта. Өйткені әр жаңағы бір талға түскен ауру басқа жерде айналасындағы талдың бәрін не зардап шектіру мүмкін, да қасындағы талдарға жоқ кетуі мүмкін. Сондықтан қараушымыз бар, ол арнайы бөлім айналысады. Талды егу бір бөлек, ал оны күтіп баптау өте үлкен қажыр қайратты талап ететін шаруа. Кейде тіпті үйіміздің ауласындағы 4-5 ағашты дұрыстап қарай алмай жататынымыз бар. Ал дүниенің төрт бұрышынан әкелінген ағаштарды терісіндіріп, қуратып алмай өсіріп, халық игілігіне ұсынудың қаншалықты қиын екендігін осыдан ақ байқауға болады. Қоқыс тастаушылар жеткілікті. Өйткені мына біздің сыпырушыларымыз, аула сыпырушыларымыз таңнан бастап, 8-ден бастап осы қоқыс шашықтарын тазалайды. Өз енді барлық жерде аңшылықтар әлініп тұр. Жаңағы өзіміздің табиғатымызды ластамайық, таза ұстайық деген енді барлық халыққа жауап бере алмайсыз ғой. Бізді таңғалдырған тағы бір нәрсе саябаққа кіру құнының өте арзандығы болды. Бар жоғы адам басына 23 теңге ғана төлейсіз. Сіз мұндай бағаны еліміздің өзге еш жерінен таппайтыныңыз анық. Басқа елдердегі осындай ерекше қорғалатын табиғи аумақтарға ақылы кіру және өте қымбат. Ал бізде өзіңіз көріп отырсыз 23 теңге. Ол жаңағы мемлекетке түсетін салық қана. Ол халықтың келіп қыдыруына, демалуына ең қолайлы жер, ең таза жер бұл жер. Дендро саябақтың көркем жерлерін көзбен көріп, таза ауасымен тыныстап, жасыл желегінде демалып қайттық. Асанбай Асқаров атамыздың бастамасымен құрылған бұл Дендро саябақ бұл күнде миллиондардың демалыс орны. Бір адам егіп кеткен бір ағашты мың адам саялайды деген осы болса керек. Алайым еліміз аман, жұртымыз тыныш болғай. Бұл ордалы оңтүстік, бұл шырайлы Шымкент, бұл үшінші мегаполис.